Құрметті көрермендер, бағдарламамыздың өткен санда сәнді сылақтың жасалу жолдарын көрсеткен едік. Яғни біз толықтай аяқтамаған болатынбыз. Сәнді сылақтың тегістеуші материалын қабырғаға қалай жағу керек, қалай өрнектеу керек екенін тәптіштеп тұрып түсіндірген едік. Енді дәл қазір сіздерге біз сол қатқан сәнді сылағымызды, яғни осы қазіргі таңда осы сәнді сылағымыз қабырғамызда қатып, өз дәрежесінде керекті деңгейде болып тұр. Енді осыған біз бояқты қалай жағамыз? Міне осы тәсілдерді біз көрсетеміз. Бізге ең бірінші керекті құрал саймандарды таныстырып өтейін. Бізге ең бірінші қажет болатыны дәл осындай наждак дейді, егеуге арналған қағаз. Бұл қағаздың бізге керегі өте жоғары. Біз енді қолмен екелейміз, сондықтан біз бірлік және нөлдік санатындағы осы қағазды алдық. Осының көмегімен қабырғамызды тегістеп, майдалап егейміз. Одан кейін біз қабырғамызға ең бірінші түссіз лак жағымыз керек. Міне, дәл осындай құтысын алсаңыздар болады. Бір құтысының өзі дәл осындай мөлшердегі 9-12 шаршы метрге жетеді. Бұл түссіз лак. Бірінші осы түссіз лакты қабырғамызға жағып аламыз. Сол үшін керек. Одан кейінгі ең негізгі бөлігі біздің осы бөлменің ажарын ашатын маңызды түстің лағы. Міне. Біз бөлмемізге дәл осындай түсті жағуды жоспарлап отырмыз. Перламутр деп аталатын лактың түрі арнайы дайын, бұған ешқандай колер қосудың қажеті жоқ. Леонардо, венецианка, тағы сол сияқты декоративті сылақтарға арналған дайын бояу. Алтын түсі бар, жақұт түсі бар, маржан түсі бар. Одан кейінгі міндетті түрде осындай пластмастан жасалған қалақ шпатель керек. Бұл жаңағы бояқты тегістеп жағу үшін қажет. Және лакты жағу үшін не кішкене, не үлкен осындай біліктер болатын болса, валик дейміз ғой. Осылар бізге жұмысты жеңілдету өте қолайлы. Және дәл осындай бізге лагымызды құйып араластыруға, жағуға ыңғайлы ыдыс қажет. Міне осы бізге керекті бүгінгі бағдарламамызға және осы қабырғамызды бояуға арналған құрал саймандарды таныстырып өттік. Енді неден бастаймыз? Және де ескере кеткен дұрыс, дәл осы қабырғамызды егеп болғаннан кейін жаңағы тегістеуші бояқ грунтовкамызды бір рет жағып кептіріп аламыз. Ал ондай болса, жұмысты бастайық. Құрметті көрермендер, міне қабырғамызды енді егеуге кірсек. Ол үшін қолымызға міне нөлдік егейтін қағазымызды алдық. Мына тұтқасы бар егеуге ыңғайлы құралымызбен. Енді бұл қабырғаны не үшін егейміз? Бірінші кезекте байқасаңыздар, міне біздің жаққан кезде гедір будыры айқыш-ұйқышы өте көзге оғаш көрініп тұр. Осы кезекте біз осы бетті қырып тегістеп мап майда жасауымыз керек. Ұстаған кезде де біздің қолымызға ілінбеу керек. Теп тегіс екенін біліп тұру керек. Сондықтан да біз бұны егейміз. Сіздерге қазір көрсетейін. Мысалы мына жерде міне қарасаңыздар, гидр будыры көзге оғаш көрініп тұр. Осы жерде егейміз ме? Міне егедік. Енді мынау сияқты емес, мына жерлер егелді. Бірақ ішіндегі мынау лак тұрып қалатын сайлары кеткен жоқ. Тек қана бетін тегістедік. Глад тегістегіші өте қатты демес, жұмсақ демес. Сондықтан егеу аса қиындық тудырмайды. Негізінде мұндай сылақты Леонардо деп аталатын тегістегішпен жасау керек. Бірақ оның бағасы қымбаттау болғандықтан біз оны арзан бағадағы глад тегістегішімен алмастырдық. Қабырғамыз тастай берік болмаса да, өрнегі өріліп, көз тартатындай әдемі болып шығады. Болды. Міне бізде қабырғамызды егеп болдық. Енді бетіндегі шаңдарды сыпыртқымен немесе құрғақ шүперекпен қағып барлығын тазалап тастауымыз керек. Себебі біз лактаған кезде, жаңа грунтовкамыз жаққан кезде
дұрыс сіңу үшін бетіндегі барлық шаңды спортпен спорт тастаймыз. Бісміллә. Кез келген спортқа жарайды. Біз енді осымен спортқа берейік. Егелген қабырғаны шаңнан тазартқаннан кейін түссіз лак жағылады. Түссіз лагымыз міне аппақ, сүт сияқты. Енді бұл уайымдамаңыздар, бұл сүт сияқты болғанымен, бұл кепкен кезде түссіз болып кебеді. Бөлмеміздің бір қабырғасы 9 шаршы метр, ал мына біздің 1 литр лагымыз осы 9 және 12 шаршы метрге толықтай жетеді. Түссіз лакты білекшенің көмегімен теп-тегіс етіп бір қайтара жағып шығасыз. Ал лак 1 сағаттың ішінде толықтай кеуіп кетеді. Қабырғамызға жаққан түссіз лагымыз не 1 сағаттың ішінде кеуіп үлгерді. Қазірдің өзінде байқасаңыздар міне жылтырап тұр. Енді осы жылтырап тұрған қабырғаға тағы дәл осындай не осындай түсті лагымызды жағып шығуымыз керек. Енді бұл жаққан кезде бұның өзінің жұмысы кішкене өзгеше. Бірінші валикпен жағамыз, екінші дәл мынадай шпателмен тартып отырамыз. Оны қазір көресіздер. Ал енді бұны мына дысқа кішкене құйып алайық. Шабдалы түсті бояқта щеткамен немесе білікпен жағуға болады. Бастысы өзіңізге ыңғайлы болса болғаны. Құрметті көрермендер, дәл осылай бірінші 1 шаршы метр немесе жарты шаршы метрге жағып, шетінен жасап отыру керек. Лагыңыз кеуіп кетпейтін уақыт аралығында дәл осылай валикпен немесе щеткамен жағып алғаннан кейін дәл осындай пластмас шпателмен абой жабыстыруға да болатын шпател осымен сырғытып шығамыз. Сәндік сылақ түрлерінің аса кең таралғандары Леонардо, венециандық сылақ және сәндік бояу. Олар алуан түрлілігімен ерекшеленеді. Осындай сылақ түрлері ағаш, мәрмәр, мата және басқа да заттардың баламасын жасауға өте ыңғайлы. Барлық өрнек салып болғаннан кейін тек қана щеткамен немесе осындай валикпен былай жағатын болсаңыз, міне қараңыз. Сіздің өрнегіңізді ешқандай көрсетіп тұрған жоқ. Ешқандай сән беріп тұрған жоқ бұлайша айтқанда. Міне, сіздің салған өрнегіңіз далаға кетті деген сөз. Енді осылай жағып болғаннан кейін, мына қалақ жұмсақ болғаны өте жақсы. Осындай пластмастан болғаны. Міне, қараңыз. Бұлай тартқан кезде, тегіс майда бөлігіндегі лагымызды сыпырып сиырып алып кеттік та, оны мына қуыстарына міне қалдырдық. Сол кезде біздің өрнегіміз салған айдан анық көрінеді. Міне осындай тәсілдері осы сәнді сылақтың құпиялары болып саналады. Сіздерге барлық құпияны ашып көрсеттік. Егер үйлеріңізде дәл осындай сәнді сылақ жасауға ниет етсеңіздер, дәл осы біздің көрсеткен әдіс тәсілдеріміз іске жарап қалар деген үміттеміз. Құранда айтылады ғой, Құранды оқып үйреніп, оны өзіңе үйреткендерің сендердің ең жақсыларың дейді. Сол сияқты бізде өзіміз үйренген, білген, түйген дүниемізді сіздерге бір көрсетсек, насихаттасақ және осыны ең жеңіл тәсілі арқылы өздеріңіздің үйлеріңізді өз қолдарыңызбен сәндеп алсаңыздар, онда ол әрине бізге де жақсы, сіздерге де бір тамаша. Өз қолдарыңызбен өз туындыларыңызды жасап аласыздар. Міне. Көз қорқақ, қол батыр. Сылағымыз да аяқталды. Бұл сылақтың артықшылығы көп. Қабырғаларда сұйық тазалау құралымен, сабынмен немесе жай сумен тазалай беруге болады. Қабырғаның беткі қабаты еш зақымданбайды және бірнеше жылға дейін түсінде формасында жоғалтпайды. Жасап шыққан сән сылағымыз дәл мынадай өрнектермен өрнектеліп сәнді болып шықты. Біздің көрсеткен тәсілдерімізді пайдалана отырып сіздер де үйлеріңізге дәл осыны жасасаңыздар, сіздердің де міндетті түрде көңілдеріңізден шығады деген ойдамыз. Біз салған өрнек басқаша да түрлендіріп салуға болады. Барлығы өздеріңіздің еркілеріңізде. Ең бастысы біз көрсеткен тәсілдерді бұлжытпай орындасаңыз болғаны. Олай болса, келесі бағдарламада жүздескенше аман сау болыңыздар дейміз.